Даңқты кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин Қазақстан ұлттық олимпиадалық комитетінің президенті болып сайланды. Ол бұл қызметте ұйымда 2015 жылдан бері басқарған Тимур Құлыбаевты ауыстырып отыр. Комитеттің кезектен тыс отырысында бас ассамблея мүшелері Геннадий Головкиннің кандидатурасын бір ауыздан қолдады. Айта кетейік, еліміздің ұлттық олимпиадалық комитеті 1990 жылы құрылған, ол Қазақстанның олимпиада ойындарындағы құрама командасын жасақтап реттейтін ұйым. Геннадий Головкин бұл қызметті алдағы 4 жыл бойы атқаратын болады.